Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен бірге болатын Сұлу апай. Біздің бүгінгі сабағымыз комбинаторика ұғымымен танысамыз. Комбинаторика деген математиканың бір үлкен тарауы. Жалпы комбинаторика деген не дегенге мен қазақша қысқа нұсқа айтатын болсам. Мысалы, алдарыңызда бірнеше заттардың нұсқалары болса, соларды қанша әдіспен таңдауға болады. Я? Жалпы қысқаша мағынасы осы. Алдыменен осы комбинаторикаға қазір бұрынғы өзіміздің жиындағы берілген элементтер бойынша айтып өтейін, содан кейін қосынды ережесі және көбейтінді ережесіне тоқталамын. Біз бұрыннан білетін, мысалы, А жиыны деп атасақ, сандармен көрсетейін. А жиынды айталық 2, 4, 3, 7, 3, яғни 5 деген сан болсын. Бұның А жиынының элементтері. Енді А жиынының элементтері дегенде біз мынандай жазады. N дейді, N және А деп қояды. Жақшадан кейін 1, 2, 3, 4, 5 ба? 5. Яғни А жиынының элементтерінің саны 5 дегенді білдіреді. Қазір В жиынын алайық. В жиынында айталық 8, 9 дейік, 6 дейік және 3 дейік. Неке? В жиынының N деген санын көрсетеді. N, А жиын деген ен түсінікті. N деген мынау неше екен көрсетіп тұрды санағанда. В жиынының элементтерінің саны 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу бізде. Қазір біз бұрыннан білетін А және В жиындарының қиылысуынан бастайықшы, балдар. А және В жиындарының қиылысу дегенді біз былай қояды. А және В жиындарының қиылысуы деп, екеуіндегі де бар элемент айтады. Мысалы, екеуінде де не бар бізде? Мына жерде көріп отырмыз, 3 деген сан неке? Екеуінде де бар. 3 элемент. Тағы да қандай бар? Басқа жоқ, я? 4, 5, 2, бұл жақта ондай жоқ. Демек, А және В жиындарының қиылысуы 3. Бір ғана элемент. Демек, мына жерге біз былай жазады екенбіз. N, А жиыны. Қиылысуы В жиынымен тең 1-еу. Яғни олардың қиылысуы 1 дегенді білдіріп тұр. Ал біз 1-еу дегенді де білеміз. А жиыны 1-ге деген белгі былай тұрады. В жиынымен тең 1-еуін жазған кезде мен былай түсінікті түрде айтайын. Мына 2 жиынның қайсында элемент көп? Соны бірінші толық көшіріп алайық. 2, 4, 7, 3, 5. Енді әрі қарай, мына жиындағы жаңа қайталанған нәрсені алмаймыз. Ол бізде 3 қайталанды ғой. 8 жоқ қой, 8-ді жазамыз, 9-ды жазамыз және 6-ны жазамыз. Мінекей, бірінші А жиын толық жазып алдық та, екінші В жиынынан осы А жиынының ішіндегі барды жазбаймыз да, жоқтарды жазамыз. Мінекей, А және В жиындарының қиылысуы. Енді N элементі, А жиынымен В жиынының бірігуі санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 элементтен тұрады екен. Неке жалпы түрде біз бұрынғы жиындар бойынша осылай есептеп айтып жүрміз. Енді, құрметті оқушылар, егер де А жиыны өте көп элементтен, мысалы 20-30 элементі бар, В жиынының да сондай 30-40 элементі болса, ал А және В жиындарының қосылысынан қанша элементтер саны бар, болады десе, біз бұның бәрін санап отырып бізге тиімсіз уақытымыз әкетеді. Сондықтан бірінші А жиында қанша элемент бар? А жиында барлық элементтерге В жиынындағы барлық элементті қосамыз. Яғни, неше 5-ке 4-ті қостық, қазір айтамын. Одан кейін алып тастаймыз осы 2 жиынның қиылысындағы элементтерді. Мысалы қарайық, мына жерде біздің N А жиынында 5-еу болды ғой, неке? N А жиыныменен қосылысы В жиыны айтқан кезде N. Бірінші N А-да бізде қанша болды? 5 болды. Қостық N В-да 4 болды. Азайттық, екеуінің қиылысуында 1 болды. Мінекей 8. Яғни біз жаңағыдай санап жатқан жолдың орнына мынандай формула бойынша есептеп шығаруға болады. Мінекей бізде осы формуладан N А-ны да табуға болады. Бірігуіменен қиылысуын байластыра отырып, мына формуланың жылшамен белгілеп қойсам, осы жылшадан N А-ны, N В-ны, екеуінің қиылысуын
осылай реттеп табуға болады екен. Қазір енді комбинаторикадағы қосынды ережесі және көбейтінді ережесіне мен бір мысалдар келтірейін. Және балаларымнан айтайын, егерде А және В жиындарында элементтер жоқ болса, онда оны бос жиын деп атаймыз да. А жиыны, мысалы, А жиының ішінде ешқандай элемент жоқ бос болып тұрса, оны бос жиын деп былай белгілеп қоямыз, бұны да ұмытпайық. Келесі енді қосынды ережесі және көбейтінді ережесі, мен қарапайым түрде түсіндірейін, бізде мынандай екі жиде болсын, біз кофта деп айтамыз ғой, орысша. Осы екі жиде бар, жиденің саны нешеу? Екеу, N жиденің саны екеу. Әрі қарай, осы жидені мен таңдауым керек. Я көкті, я қызылды, яғни біреуін алуым керек. Сонда мен неше әдіспен таңдап тұрмын. Менде екі әдіс бар. Таңдаудың екі әдісі бар. Не көкті алуы мүмкін, немесе қызылды алуы мүмкін. Я бұл бір деп қояқ. Яғни мына жиделер саны қанша болса, жиделер саны, яғни немесе жиындағы элементтердің саны қанша болса, таңдаудың да саны сондай болады деп түсіну керек. Екінші, осы жиделерге біз қазір мынандай түймен жағына. Орысша юбка деп айтып жатамыз ғой, иә. Мынандай қойып қояйын. Ал, неке бар. Енді қараймыз. Менде мынау жиде ғой енді, мына жерге жиделер деп қояйын. Жиделердің саны екеу. Жиден тек қана жиден таңдайтын болсам, екі әдіспен ғана. Екі әдіс бар менде таңдайтын, екі әдіс бар. Ал мына юбка ғой, иә. Белдемше дейміз бе, мына не деп атайды енді қазақша? Солай айтап көрейік, белдемше деп, иә. Белдемшенің саны үшеу, мен осының біреуін таңдаймын, біреуін ғана таңдаймын. Ол кезде менде я қоңырды, я сарыны, я ақты біреуін таңдаймын, егер жеке-жеке таңдасам. Ал егер екеуінің менің алдымда, былай деп түсіну керекті, менің алдымда жаңа бірінші нұсқада мынандай юбка жоқ, тек қана кофталар тұр, соның ішінен таңдап тұрмын. Одан кейін маған юбкалар әкеп қойды. Енді менде екі кофта бар, үш юбка бар. Менің алдымда бес зат жатыр. Сол бесеудің ішінен біреуін ғана таңдауым керек. Осы бесеудің ішінен, мінекей, бесеудің ішінен біреуін ғана таңдауым керек. Сол кезде егер N, мына жерде N саны бес болып тұр ғой. Бесеудің ішінен мен біреуін ғана таңдауым керек. Неше таңдау әдісі бар десе, бесеудің ішінен біреуін таңдаймын деп айтамын. Яғни бұны қосынды ережесі деп атайды бізде. Екінші, көбейтінді ережесіне келген кезде бізде былай болады. Енді көбейтінді ережесі мына екеу, мына кофтадан да алуым керек, юбкадан да алуым керек. Жаңа біріншіде тек қана біреуін ғана алуға маған рұқсат берген. Қазір енді таңдауға мүмкіндік беріп тұр. Кофты мен юбканы өзің таңдап ал дейді. Яғни өзі қандай әдіспен, мынау мен мынаны бірге киюге болады, иә, мінекей мынаны мен мынаны былай таңдауға болады, немесе мына юбка мен мына кофтаны былай таңдауға болады, немесе мына аққа да таңдап киюге болады, иә, немесе сол сияқты қызылды да осындай әдіспен мінекей былай таңдауға болады, немесе былай қойып таңдау, мінекей осындай әдістері бар. Осындай кезде, яғни жұп қылып таңдайтын болсам, жұп қылып таңдайтын болсам, онда бірінші жиынымда немесе бірінші кофталардың саны нешеу болып тұр? Екеу болып тұр. Екінші де қанша болып тұр? Үшеу болып тұр. Осы екі мен үшті көбейтіп алты деп жазсам болады екен. Бұл бізде көбейтінді ережесі. Мына жерде жаңа бізде екіге бесті, екіге үшті қостық, бес болды. Яғни егер алдымызда барлық зат тұрып, соның нешеуін, біреуін ғана таңдайтын болсақ, барлық қосындыны айтады екен бізді, таңдаудың саны, таңдау мүмкіндігі бес екен. Бес рет. Я көк кофтаны таңдау мүмкін, жалғыз тек қана ақ юбканы таңдау мүмкін, немесе сары юбканы ғана жалғыз. Осындай варианттар айтқан кезде ол нұсқа бесеу екен. Ал егер үйлестіретін болсам, бір кофты мен бір юбканы үйлестіретін болсам, ондайдың саны бізде алтау екен. Қазір енді есептер шығарып осы берілген теориямызды бекітетін боламыз. Қазір енді мен А тобынан бастап түсіндірейін, өйткені бұл тақырып бізде күрделі тақырыптарға жатады ғой. Екі дүкенде алманың төрт түрлі сорты және алмұрттың үш түрлі сорты бар дейді. Яғни қызыл алма, жасыл, сары алма деген сияқты төрт түрлі алма бар және алмұрттың үш түрі бар, иә. Демек біз енді былай жиын түрінде жазатын болсам, N деп қояйын. N, A, бұл алма болсын бізде, төрт. Ал алмұртты V деп алайын,
N, V, ол тен, үшеу. Енді бізге айтады, осы алтымызда тұрған неше жәшік түр барлық? Жеті түр бар, я? Алманың төрт түр бар, алмартың үш түр бар, барлық бізде жеті түрлі зат бар. Осының ішінен тек біреуін ғана таңдауым керек. Е алманы алуым керек, е алмұртты алуым керек. Сонда маған айтып тұр есепте, қанша тәсілмен алуға болады дейді. Жаңағы қосу тәсілін пайдаланамыз. Төрт қосу үш тен жеті. Яғни жауабы жеті тәсілмен таңдауға болады екен. Келесі жеті де екі. Егер дүкенде кәмпиттің 10 түрлі сорты бар, енді N кәмпит А деп алайық, кәмпиттің сорты 10, тәтті нанның пирожный шығар, енді біле біздегі 12 түрі бар. Енді дейді, 1 килограмм кәмпит, 1 килограмм тәтті нан. Яғни екеуінен де аламыз. Мынадан да 1 килограмм, мынадан екеуінен бір-бірден жұп жасаймыз деген сөз. Ол кезде біз қай ережені пайдаланамыз? Көбейтінді ережесін пайдаланамыз. Демек, 10-ды көбейтеміз 12-ге, тем 120. 120 әдіспен таңдауға болады екен. Келесі тағы бір есеп көрсетіп жіберейін. 7-де 3. Егер жазылуында қайталанбайтын деген сөзге мұқият боламыз, қайталанбайтын 2, 4 және 9 цифрларынан қанша 3 таңбалы сан құрастыруға болады. Енді мен осы есепті ашығырақ толық түсіндіріп жіберейін. Мысалы, бізде бірінші орынға 2-ні қоюға болады. 249, 294. Түсінікті ма? Бірінші орынға 2-ні қойдық та, мына 2 цифр ауысады. Енді 4-ті қоямыз бірінші орынға. Ол кезде 2 мен 9 ауысады. 429, 492. Үшінші, 9-ді қоямыз бірінші орынға. Одан кейін 9-да 24, 942. Осы жерде бізде қалай көріп отырмыз. Мінекі, мынандай 6 нұсқасы бар, бізде осын енді формуламен, көбейту амалымен қалай жасақ, бірінші орынға 2-ні қойсақ, бірінші орынға 2-ні де қоюға болады, 4-ті де қоюға болады, 3-ті де қой, ой, 9-ді де қоюға болады. Яғни бірінші орынға 2-ні де қоюға болады, 4-ті де қоюға болады, 9-ді де. Үшеуін де қоюға болады. Бірінші орынға үшеуін де қоюға болады. Енді бірінші орынды қойып болдық. Енді екінші орын, бірінші орындағы сан кетті ғой. Екінші орында, мысалы, екінші орындағы сан екі ақ цифр қалды ғой енді. Екі цифрді бір-біріне ауыстырып қоямыз. Екі ақ рет ауыстырамыз олардың орнын. Ал үшінші орында тұр бізде бір ақ цифр қалды ғой. Ол сол бір ақ рет жазылады. Демек жазсақ 6. Мінекей, мына есебіміздің жауабы осы тұрғыда болды. Енді әрі қарай осы есепті, А тобында есептерді осылай шығара береміз. 7-де 7 В тобынан 12 оқушы математика және физика бойынша емтихан тапсырды. 2 емтихан бойынша 1 оқушы математикадан, 3 оқушы физикадан, 1 оқушы 2 пәннен емтихан тапсыра алмады дейді. Үлгірімі төмен оқушылар саны қанша дейді. Енді осы жерде балалар мен елермен дөңгелегін пайдаланып, осында есептерді біз шығаруды білетін бізе. Қазір де сол қазір соған саламыз. 12 оқушы математика және физикаға қатысқан. Яғни біз бұлай жасаймыз. Мына жерге дөңгелек саламыз. Барлығы қатысқан оқушы. Барлығы 12. Біз бұрын бұлай жасау шет қоя, қатысқан оқушының барлығын, мынандай ғып төрт бішінің сыртына бұлай жасап қоямыз да, осының ішіне біз 12-ні саламыз. Мына жерге енді біз жазайық математика және физика. 12 оқушы математика мен физика бойынша емтихан тапсырды. 2 емтихан бойынша 1 оқушы математикадан дейді. Яғни математикадан, мына 2 пән бойынша математикадан 1 оқушы, 3 оқушы физикадан дейді. Математикадан 3-еу, мына жерге мен былай жазып қояйыншы балдар. Математикадан 3-еу, физикадан, математикадан 1-еу екен. Математикадан 1 оқушы, физикадан 3 оқушы, 1 оқушы 2 пәннен де емтихан тапсыра алмады. Математика мен физикадан 2-еуінен де 1 оқушы емтихан тапсыра алмады. Мыналар емтихан тапсыра алмаған оқушылар. Түсінікті ме? Емтихан тапсыра алмаған оқушылар. Ал біз мына
қиылысуынан бастаймыз, я, мына жерден бастаймыз. Екі пәннен де тапсыра алмаған неше біреу, мына жерге қоямыз. Енді осының ішінде математикадан тапсыра алмаған біреу деп отыр ғой. Міне, математикадан тапсыра алмаған біреу міне кетті, мына жерге біреу жазылды. Мына бірден бірді алып тастаймыз, 0. Мына жерде 0 деп қойсақ болады. Физикадан тапсыра алмаған үшеу, оның біреу мінекей математикадан да физикадан да тапсыра алмады, 3-тен 1-ді аламыз, 2. Енді қараймыз, мынау бізде барлық қатысқан оқушы 12, математика мен физикадан екеуінен де бір оқушы тапсыра алмаған, 3 оқушы физикадан тапсыра алмаған. Мінекей мынандай Эйлер-Вен дөңгелегінің бізге бір тиімді әдісі, мына жерде көріп отырмыз, мына дөңгелектердің ішіне мына қиылысуынан бастау керек та, екеуінен біріккен жерден бастап, қиылысуынан бастап салу керек, содан кейін математикаға салатын болса, мына математикадағы саннан мына қиылысудағы санды алып тастаймыз, сол мына дөңгелектің үстіне түседі. Екінші физикадағы барлық саннан мына қиылысуындағы санды алып тастаймыз, сол қалғаны физиканың ішіне түседі. Демек, үш оқушы мыналарды қосамыз, яғни жалпы тапсыра алмаған оқушылардың саны жалпы түрде 3 екен. Қалған 9 оқушы емтиханды тапсырған. Так, енді 7-де 8-ші есепті көрсетейін. 42 оқушы математикадан, 37 оқушы информатикадан, 19 оқушы 2 пән бойынша олимпиадаға қатысты. Осы пәндер бойынша олимпиадаға қанша оқушы қатысты дейді. Нәтижеге жазайық. 42 оқушы бізге неден қатысқан? Математикадан қатысқан. 37 оқушы информатикадан қатысқан. Және 19 оқушы 2 пәнге де қатысқан. Математика қосу, информатика 19 оқушы қатысқан. Осы есепті балдар 2 әдіспен де шығаруға болады. Эйлер-Вен дөңгелегі бойынша да шығаруға болады. Немесе жаңа біз алдында формула бердім ғой. Мынадағы элементтер саны 42, мынадағы элементтер саны 37. Ал екеуінің қиылысындағы нестеміз? Бірігуінен шыққан санды табу үшін екеуін қосып, одан қиылысындағы санды алып тастаймыз, е? Жаңа мына формуланы бердім ғой. NA қосу NV минус NAV деп. Осы формулаға салсақ, біздің есебіміз шығады. Тең NA қосу V деген. Ал NA қосу V-ны табу үшін 42 қосамыз 37-ні, азайтамыз 19-ды. 60 оқушы шығады. Демек, барлық қатысқан оқушы бізде 60 екен. Енді осыны Эйлер-Вен дөңгелегіне де салуға болады. Математика, информатика десек, қиылысуынан бастаймыз. Қиылысу 19 ғой. Е? 42-ден 19 алып тастаймыз да математикаға жазамыз. Ол бізде болады 23. Ал информатикада, таза информатикаға қатысқандар саны табу үшін 37-ден 19-ды алып тастаймыз. Енді әрі қарай, неке информатикада бізде 18 таза информатика қатысып тұрған, таза математикаға 23 қатысып тұр. Екеуіне де қатысқан оқушы 19, 23, неге жазады? 23 қосу 19, қосу 18, бұларда да 60 оқушыны береді. Неке осы екі әдістің екеуінде ыңғайлысын пайдалана берсек болады. Құрметті оқушылар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Біздің келесі сабақтарды жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп, қоңырау шалып басуды ұмытпаймыз. Келесі сабақта кездескенше.